Көрдіңіз ба? Білімдімен дос болсаң, қиялыңды қозғайды. Ой өрісі тар жігіт ауылдан асып озбайды дейді. Біз осы сарағаштың деңгейінде ғана болмамыз керек. Сарағаш ауыл ол. Сіз қазақы деңгейде, алашты қолында болуыңыз керек. Ал егер біз осы ауылдың деңгейінде ғана болатын болсақ, онда біз бөлінеміз. Онда біз күндес боламыз, бір-бірімізді көре алмаймыз, бір-бірімізді жақтырмаймыз, пыш-пыш әңгіме айтамыз. Алтаудың бас қосылғанда не болады? Алтау жамандайды, елді жамандайды, патшаны жамандайды, анау жеп қойды дейді, бәтуәсіз әңгімелер. Көрдіңіз ба? Қызыл тілден бала тамады, қызыл тілден қаны тамады дейді. Жүрек оңды болған кезде ғана тілден жақсы сөз шығады дейді. Ей, мемлекетімізге пайдамыз тимей қойсын, бірақ жақсы сөз айтайық. Жақсы сөз жарым ырыс. Кейде біз ана Қытай жерді алайын деп отыр, қыздың бар Қытайға кетейін деп отыр екен, қазақ құрайын деп отыр екен деп айтамыз. Міне ол жаман сөз, оны айтуға болмайды. Керісінше қазағы мықты, біз батырдың ұрпағымыз, біз тектіміз, біз батырымыз, біз әлемге ең қуатты елміз деп айтатын болсақ, көрдіңіз ба, сол жақсы сөз бізге келеді екен. Сондықтан жақсы сөз сөйлейік, Алладан қорқайық, ниетімізді дұрыстайық, ұрпағымыз жақсылыққа тәрбиелейік. Кезіндегі біздің Бауыржан момышұлы атамызды, сендер соғыспайсыңдар, елге қайтасыңдар, үш айға деген кезде, 41-ші жылы болатқан оқиға, сонда орнынан атып тұрып бағана Бауыржан момышұлы орыс командирін айтады, жолдас пәленше, мен жақында ғана соғысқа келдім дейді. Менің әйелім мен соғысқа кеткен кезде ауыр аяқ болып қалған дейді. Мен әке болдым. Менің баламның алдындағы, ұлымның алдындағы әкелік парызым бар. Бірақ сіз білесіз ба дейді, әкелік парызына жоғары азаматтың отанын қорғау парызы бар. Мен ауылға бармаймын дейді. Мен соғысам немістермен. Ер азамат қиянкескі соғыста майданда от кешіп соғысып жатқан кезде мен ауылға барып, әйел балашамның қасына барып, жылы төсектің астына кіріп жатып алғаным азаматтығыма сын. Анау жоғары комитетке жолдас маршалға осыны жеткізіңіз деген екен. Көрдіңіз ба? Мен әкемін. Әкелік парызым бар ұрпақтың алдындағы, бірақ әкелік парызына жоғары менің жігіттік, ер намысты, елін қорғайтын отанның алдындағы парызым бар дейді. Біз соғысамыз деген екен. Мұхаммедқұл Исламқұлов деген бағанағы Бауыржан атамыздың взводында соғысқан жас командир, Москваны қоршап тұрған кезде немістер үлкен қырғын соғыс болады. Сол кезде бағанағы Мұхаммедқұлға бұйрық берсем орындамайды дейді. Бірнеше ғана әскерімен кәдімгідей немістер қырғын болып отыр, танкімен таптап жатыр. Немістер деген біз кешегі бүгінгі совет пен жаңағы немістердің соғысында көрген қорқақ немістер емес. Қаша беретін, бүйтіп тік тұрып келіп атыса беретін, ол кино ол. Кинода бәрі отырып. Немістер деген білесіздер ма кім екенін? Олар бағанағы Францияны 20 күнде, Польшаны 1 күнде, 1 тәулікте жаулап келген, бүткіл Еуропаны дірілдетіп мұнда келіп тұрған үлкен армия. Ал сол жерде біздің бабаларымыз кәдімгі қанын жанын майданда берді. Сонда бағанағы Мұхаммедқұл Исламқұлов не дейді? Бұйрық берсем орындамайды дейді. Орындауға шамасы жоқ. Өлімге бетпе бет келіп тұр ғой. Сонда телефон алады да, ей Мұхаммедқұл дейді, қазақта мынандай мақал бар дейді, ерді намыс өлтіреді, қоянды қамыс өлтіреді деген мақалды білесің ба дейді. Бәуке білем дегенде, білсең сол деген екен да. Сөйтіп телефонды қоя салдым дейді. Сондан кейін барып Мұхаммедқұл Исламқұлов бағана немістерді 7000 әскермен талқанда дейді ғой. Қандай намыс, қандай ерлік, қандай жігіттер. Көрдіңіз ба? Сол батырлардың ұрпағымыз.